Kim лайк басады, Құдай тағала лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандар ештеңе айтпай қоям, өздерің біліңдер. Бұл соғысты тоқтату қиынға түседі. Орыс өзін айтты, біз жеңдік, біз жеңіске жеттік деп жариялады. Анау шизофрен потенциал біз жеңіске жеттік деп жариялады. Бірақ ол қалай жеңіске жетті? Ресей тарихында, тіпті Қытай тарихында кімде-кім Ресейдің не Қытайдың жерін кеңіткен болса, территориясын кеңіткен болса, оны жеңімпаз патша деп санады. Былай қарасаң, Қытайдың ежелгі ескі тарихында Қытайдың сол анау теңіздің жағасында ғана құрттай бірнеше өлкесінің ғана территориясында Қытай болып тұрған хан династиясы, хан патшалығы деген болған. Соны кеңіткен хан Удиді Қытайлар осы күнге дейін сілекей ағып тұрып, оны тіпті Қытайдың ең ұлы патшаларының қатарына жатқызады. Ал енді қара. Хан Удидің кезінде Қытайдың халқы ең азапты өмір сүрді. Жаза ең ауыр, әскери міндет ең ауыр. Балаларды 13 жасынан әскериге алады, 15 жасынан алады. Өлген адам ең көп, босып кеткен адам ең көп. Ауылдар, елді мекендер қирап қалған, оба тараған. Ал осында ең қиын кезде ол халықты езумен, соғыс ашумен атышып, территория кеңітті. Бейне қазіргі Путин сияқты. Бірақ Қытайдың ұлттық жаңағы ауру сипаттағы тарихшылары, кейінгі тарихшылары халыққа келген бұл зобалаңдардың барлығына игнорация жасайды. Яғни елеусіздендіреді. Қиналған халық, миллиондап өлген адам елеусіздендіреді де, оның Қытай территориясын кеңіткен аталмыш ересен еңбегін бағалайды. Міне осыдан барып адамзатта жауыздықты жырлау, миллиондап кісі өлтірген адамды батыр деп санау, бұл адамзатта бір үлкен үрдіс болып осылай келе жатыр. Енді оның тубасы қайдан басталды, оны мен білмеймін. Бірақ жауыздықты батыр деу, кісі өлтіруді батыр деу, басқа бейбіт халықты өзінің халқында, басқа бейбіт халқында қынадай қырып, бос тұрып, содан барып, жаңағы өзінің бір саяси арам, қанды амбицияларын орындаушыларды ерен тұлға деп санау, анығында бұл адамзаттың қасіретінің қайнар көзі деуге болады. Міне содан барып, миллиондаған адам өлімі осы шығар. Енді сол хан Удий туралы айта келсек, ол хан династиясы кезінде солтүстікте оның екі мықты көршісі болды. Бірі ғұндар болды, екіншісі сол ғұндардың батысында тұратын, ғұндармен тіпті бірде бекісіп, бірде шекісіп жүретін үйсіндер болды. Үйсін мемлекетіне хан Удий елші жүреді, Жаңчан деген. Мен сол Жаңчанның үйсін еліне келген елшілік сапарын, одан тұтқында болған сапарын, оны жата жастанып оқыған адам, ескі Қытай жазбасынан. Енді осы үйсінге олар Шижүн деген қарындасын береді, қызын береді. Шижүн деген оның жаңағы әдебиеті, ол заманда Қытайлар 5-6 ат қолданады. Жаңағы зы дейді, хау дейді, сөйтіп. Сонда ол жаңағы үйсінмен құдандалық жасап, үйсіннен ат алып, жылқы алып, кәдімгі тұлпарлады. Одан бапкерлерді алып, дайындап, сосын аттәскер дайындап, сонымен ғұндармен соғысады. Сол мәселені. Енді сол Жауыз хан Удий тарихта қазірге дейін ұлы болып саналады. Енді Қытай, орыстың тарихында да кім территориясын кеңітті, орыс тарихшылар, тіпті совет тарихшылардың өзі оны ұлы деп санап келді. Енді мынау есер соқты да, ол да біліп отыр. Өзінің халқының ұлттық менталитетін біліп отыр. Ол халқын миллиондап қыр, миллиондаған ана баласынан айырылды, миллиондаған әке баласынан айырылды, миллиондаған жас қыз келіншек жарынан сүйгеннен айырылды. Ол қызық емес, ол тарихта айтылмайды, ол жазылмайды. Олардың өмірі емес, ойран болған қалалар, өртенген елді мекендер, қор болған адамдар, өмір бойына мүгедек болып, сал болып қалған адамдар, олар қызық емес. Ол мынау бір есі ауысқан есер соқтың аталмыш тырнақша ішіндегі ерен еңбегі тарихта. Міне бұл қасірет, бұл адамзаттық қасірет, соғыс құмарлық қасірет. Менің айтпақшы болғанымда осы. Бұл адамдар қашан осындай бір зұлымдықтан арылмайынша, бұл енді осы жалғаса береді. Яғни адамдар кем дегенде, мысал бұл шизофрен қазір міне 71 жасқа келді. Бір аяғы көрде, бір аяғы жерде. Өзі жаңағы аттан жығылып, оң жақ жауырынын зақымдаған дейді. Ана жүргенде бір жағын бүйтіп қайқаңдап жүретіні, жаңағы үнемі бір қолын қалтасына салып жүретіні бәрін айтады. Сосын бұны рақпен ауырады деп айтады. Бұны жаңағы қуғасты безімен ауырады деп айтады. Қуғасты безінің рәгімен дейді. Мына Назарбаев та сонымен ауырады деп айтады. Бұлардың бәрі сол неше түрлі ауру басатын қолдарда пайдаланып, неше түрлі мынау жас сәбилерді қинап отырып, өлтіріп, сол жас сәбилер қинаған кезде оның мына жүкі тамырларынан пайда болатын қатты жаңа қиналған кезде шығатын бір сөз сұйықтықтар болады екен. Сол сөз сұйықтықтарды осы жаңағындай жауыздар, шайтандардың денесіне егіп, бұлар сол бір дене қуатын арттырады. Енді оның бір грамын алу үшін бәленбай сәбиді өлтіреді дейді, азаптап тұр, отқа күйдіріп, сонда ана нервісінен сондай бір зат шығады екен, алады дейді. Оның енді дәл ғылми сондай бар ма жоқ па білмейміз, бірақ бұлар енді адам болудан кеткен, шайтан болып кетті. Иә, мынау қазір ірі миллиардерлер, осындай жауыз патшалар, олар жаңағы өздерінің сұмдық, зор, қисапсыз ақшаларын пайдаланып, жаңағындай неше түрлі әлі біздің халықаралық ашық медицина мойындамаған, әлі ашық медицина рұқсатта бермейтін сондай тәжірибелер арқылы жаңа туған сәбилердің денесіне неше түрлі затты алып, сол неше түрлі зат арқылы бұлар өздерінің өмірлерін ұзартады. Енді қазіргі ашық болған дүние бүйрегін, бауырын, жүрегін, өкпесін бұлар қалағанша ауыстырады. Өткенде ғана 91 деңгеден асқан миллиардер өлді. Ол бәлен рет, 8 рет деді ме, жүрегін, түген рет бүйрегін ауыстырды. Міне Қытайдағы анау жоғалып кеткен қазақтар, ізім қайым жоқ, өлтірісі белгісіз өкімет тұтқындаған, бірақ артынан мәйтін беріп, бір аталмыш мәйтті көмгізде салған, оны ашқызбаған. Немесе тұтқындадық дейді, қайда тұтқындадың, қайда қамадың, қанша жылға соттадың, айтпа, сұрасаң өкіметке қарсы шыққан боласың деп отырғанның барлығы сол сойысқанаға кетті. Сол қазақтың жас қыз жігіттері, тіпті сәбилері сойысқанаға кетті. Оның бауыр бүйрегін әкетті. Енді Путиннің де жаңағы ауру дейді. Жаңа 300 000 сәбиді Украин жеріне неге барымталап алып кетті? Ал бұлар неге өлмейді? Мысалы, Назарбаев неге қақшаңдап жүр? Оның барлығы сол жаңағындай заңсыз медицинамен бұлар сол өз өмірлерін ұзартып тұр. Бірақ құзғын емес қой, бәрібір. Осы уақытқа дейін 120-дан артық жасаған адамды көрген жоқпыз. Бұлар бәрібір өлетіні, Құдайдың алдына баратыны, мәңгіге қалмайтыны белгілі. Бірақ бұл жерде осыны ұлы деп сілекей ағып, тамсанып отырып, ұлы деп осындай жауыздарды әспеттейтін қауымның болатыны ол өкінішті.